Миржан Жидебай «Голос Деди» байқауының жеңімпазы атануына тағы бір қадам жасады. Отандасымыз екінші айналымнан сүрінбей өтіп финалға жолдама алды. Дальше в проекте двигается Артём. Тишина в студии. И Миржан. Дарья Екатерина үшіміздің жанрымыз әртүрлі. Дарьяның жанры көбінесе ырғақтан жерге келеді. Екатерина ұлттық әндерді айтса, менің дауысым көбінесе лирикалық әндерге жақсы келеді. Қызықтысы осы, және де біз репертуардан айтын кезде көп әндерді айттық. Соңына келгенде Владимир Пресняковтың «Замок из дождя» әнін таңдадық. Айтпақшы, жас өнерпаздың аз уақыт ішінде жанкүйерлер саны да көбейген көрінеді. «Голос Дети» байқауынан кейін менің жанкүйерлерім, қолдаушыларым артты. Тек қана Қазақстаннан емес, Ресей, Өзбекстан, Тәжікстан секілді елдерден маған сәлем жолдап, қолдауларын білдіріп жатыр. Мен ол үшін өте қатты қуаныштымын. Ал нағыз шешуші айналымда Миржан барлық көрермендерді тағы да вокалды қабілетімен таңғалдыруға дайын. Біз финалда үш финалист болып, тәлімгеріміз Полина Гагаринамен бірге ән орындаймыз. Бұл өте қызық болады. Және де финалдық әнді орындайтын боламын. Сіздерді таңғалдырамын. Ең бастысы сіздер күтіңіздер. Олай болса, сәттілік серігің болып, жеңімпаз атануыңа тілектеспіз.